Көкшетауда сөйлеу және есту қабілеті нашар бүлдіршіндердің жан-жақты қалыптасуына үлкен мүмкіндік туды. Облыс орталығында дамуы баяу балалармен жұмыс істейтін арнайы психологиялық педагогикалық кабинеттер пайда болды. Аталған кабинеттер әзірге қаладағы нөмірі 19-шы орта мектептің жанынан ашылып отыр. Қындыз Әбілмәженова бұл орталыққа қала сыртындағы ауылдан арнайы келіпті. 3 жасар ұлы Нұрәли әлі күнге дейін дұрыс сөйлей алмайды. Бұлдырлаған баланың анасы үйінде өздігінен жұмыс жасап көргенімен нәтиже шықпапты. Енді ол арнайы мамандардың көмегінен зор үміт күтеді. Краснояр селосынан келіп отырмыз. Осы коррекционный кабинетін ашылғаны өте қуаныштымыз. Сөздік қор өте аз. Осында келеді деп келіп сөздік қорын көбейтеміз деп ойлап отырмыз. Көптен көп рахмет. Кабинеттерді жабдықтауға 30 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалған. Мұнда қазір балалармен 10 маман жұмыс істейді. Жалпы Көкшетау қаласында 150 бала логопед, дефектолог сынды мамандардың көмегін қажет етеді. Ал қазір олардың тек 35-і ғана осында оқытылуда. Мінекі ата-аналарға біріншіден айтатын кеңестеріміз, баланың ең алды баланың тілін бір тілде шығарып алу керек. Ал қазір бізде екі тілдік мәселесі өте сондай күрделі тұр. Өйткені ата-аналар көбіне орысша сөйлейді. Баланы қазақша сөйлетіп үйретуді талап етеді. Әрбір заттың сөзін толық айту, еркелетіп сөйлемеу және көбірек ертегі, өлен солай жаттатқызып үйрету. Жалпы Ақмола облысында ашылып отырған бұл 10-шы, ал Көкшетаудағы бірінші коррекциялық кабинет. Мұнда бүлдіршіндермен жұмыс тегін жүргізіледі. Айта кету керек, орталықтың салтанатты ашылу рәсімінде облыс басшылығы мұнда автокөлікпен 5 миллион теңге тартып өтті. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысы.